Hazırki gezege jağdayını özünü tuldurduğunda tabiqi jağdaydan tuğup otkan mesele. Bunu hiç kim bir oylap, uyumdastırıp jatkan jok. Bunun bir yeri basılsa, ikinci yeri qaytıla başladı. Bir her yeri tesik-tesik bir şlangı oladı o. Ona jağın bassan, ikinci jağına su kötetin sıyaqtı. Onu nakti bir hükümet arnay bağdarlamamen şeşu kerek et dep bayağıdan aytıp kel jatır. Biraq onday bağdarlamanı biz körüp turgan jokpız. Oğan şeşuge baylanıstı, men oyumşa bir-eki aqtana bir pikirler aytıldı. Bunun biri halk köterile bastağın aqta hükümet 10 sotıqta sizlerge jer beremiz, zaŋ boyunca sizlerge jer berilu kerek dep kujat jıynaganın bilem. Taŋertengden turup bärlığı jaŋ kujattarın berip oy bir jer alamız, karıq bolamız dep. Ol äşen aldı bolup çıktı biyliktin tarapına jasalgan. Onun ayak jağından hiç teŋ çıkkan jok, ol toxtatıldı özünen özü. Lap etip jantıp da toxtadı. Ekinşi mesele, prezident osıdan bir 5-6 yıl burun ba aytkan sözü bar edi. Almaty menen Kapşagaynın arasında 4 qala salınat. Biz so jaqqa qarap damaymız degen sıyaqtı. Sol waqtta Almatynyň maŋındagy jaŋa köp degen osunday awuldar deymiz ba, migrasiýanyň äserinden tuwgan, ichki migrasiýanyň äserinden tuwgan osunday elde mekenlerge belgili bir infrastruktura jetedi. Ar garap jağday jasalınıp, jaŋa jer bölünip degende kıskası kay jaqqa garap damaytyna şeýin aýtyp berdi. Ol jaŋdan da bizge gelen joq, ol joqda aýtyp bir logistikalyk ortalyklar neşe türli bir koymalar salınıp jatkan bilemiz, biraq nakty ol jaqqa baýlanysty tagda bagdarlama joq. Kazak halkının bir aşı uzası da. Üysüz kalgan, küysüz kalgan. Bırak onun şeşu yolun halk da elip görmüyordur. Körmegenden kiyin barıp, jağı közlerine tüsken meseleye jabsat. Keyde zağdı, keyde zağsız jağı da basıp alılar boladı. Ol, bolıp kele jatkanda, men oyumşa, en birinşi mınavuk şanırak benen mamırda, 1992 jılı, umutpasam, osu mamır, mausum ayında basıp alı bol, odan kiyin olarga sol jerden jer beri bastaldı. Bul 92 jılı. Содан бери еш кандай жаңагы, не дейбиз, бул саладагы мамлекет тарапынан накты бир жүргүзүлөтүн маселе көрүнбөйт. Мен оюмча осунун баары сол мамлекеттин осы маселеге деген көңүл бөлмөгү сыякты да. Алматының маңындағы жерлерді сатып алған жерді қайта қарау керек шығар, мүмкін национализациялау керек шығар. Мысалы, керек десеңіздер, сол 90-шы жылдардағы балалар бақшасының заңсыз сатылғанын бәріміз білеміз. Оны мұқаңда көтеріп жүр. Біреу 2000-ға, біреу 3000-ға сатылды. Сол құжаттарды қарау керек те, сол 2000-3000-ді бір 100 есеге қайтарып, бір 200 мыңнан беру керек те, бүкіл балалар бақшасын қолына алуға болады. Мемлекет кегізде национализация жасайды. Не сатып алып жасайды, не болса тартып алып жасайды. Өйткені ол қоғамға керек мәселе. Дәл осы сияқты жерді мен ойымша национализация жасайтын кез келді деп ойлаймын. Халық басып алуын тоқтатпау әбден мүмкін. Билік мен ойымша бір рет бастарына таяқ тиген сияқты, ол шаңырақ мәселесі. Олар еш істей алмады. 1,5-2000 адам шығып еді, бала шаға менен. Олар еш істей алмады. Олар соттады, я, төртеуі қазір жатыр түрмеде. 25 адам соттады, 21-і шықты. Бірақ одан кейін сол үйлерді қиратамыз деген мәселе тоқтады. Көптеген үйлер заңдастырылды одан кейін. Сөйтсек еш нәрсе емес. Астынан су да шыққан жоқ, жын да шыққан жоқ, бомба да жарылған жоқ ол жерде. Адамдар тұрып жатыр. Қысқасы, мемлекет қазір халықты үйретіп алған сияқты. Сендер қарсылассаңдар, мүмкін қолдарың жетіп қалатын шығар деген мәселе. Менің ойымша ол жерде де заңсыздық бар. Бірақ ол жердегі сол заңсыздыққа қарсы халық өзі заңсыз түрде күрес жүргізді, да? Заңсыз түрде. Өйткені заңсыздыққа заңсыз жауап беруге тура келіп отыр. Себебі анау салып қойған үйлерінің бәрін заңсыз бұзатын болса, олар әрине қорғау керек, ол ешқайда қашып қалмайды. Бала шағасын далаға шығарып, лақтырып тастай алмайды. Бұл біздің заңымызда бұл да бар. Қысқасы бұны айналып келген уақыттарда билік, биліктің әлі соны ойланатындай бір ниеті көрінбейді да. Сондықтан бұл мәселе менің ойымша әлі де жалғасады. Алматының маңы болсын, Астананың маңы болсын, басқа жер болсын. Және оны таяқпен тоқтатамын деу менің ойымша үлкен қателік. Қалай ертерек осы мәселені бастап бір мемлекеттік бағдарлама жасалса, солай осы мәселе тоқтала бастайды.